12 жасқа толған балаларға арналған. Туып өскен ауылым. Осы жерден орта мектеп бітірдім. Осы жерден институт азыс болды. 67 институт келдім. Содан кейінгі өмірім осы жерде. 2013 жылы 60 жасқа келгенде осы жерде зейнетке шықтым. Ағайынды бастайық түсірілімізді. Ауылыңызды көрсетіңіз. Сіз арқылы көрермен көрсін ауылыңыздың қандай екен. Қай жерден бастаймыз? Бұл жердің киесі Тұшығұдықтың Қарақұдығы. Бақажан байдың құдығы. Мың жыл суарған, ол кездерде жер ну болған, көл жатқан, мың жыл тек көлден ішіп шығып кете берген ғой. Біз осы жердің киесі Тұшығұдықтың Қарақұдығы. Содан бастаймыз. Осы заманымыздың ұлы шайыры Светқали ақын осы Тұшығұдыққа келіп былай деп тебіренген екен. Жаратушы Жабарқақ елге де, жерге де, ерге де қасиет кие дарытады. Кейбір тұтас аймақтарды киелі жер, қасиетті өңір деп жататынбыз содан. Ал сол қастерлі қоныстардың да түкті пұшпақ, құтты шпақтары болатыны тағы рас. Саңылауы бар көзге ондай жерлердің құмдағы құнары бөлек, шыңдағы шынары ерек, қырдағы мұнары терек сияқты көрінеді тұрады. Біз сөз өткен отырған Тұшығұдық топырағынан түлегендердің түгі ерекше құлпырып тұратын, қыздарының көздеріне түн тұнып, ұлдарының көңілдеріне жыр тұнып тұратын, ұландары шалғай қияндарға ұмтылып, құлындары желісінде жұлқын тұратын мекенге қош келдіңдер. Бүтін бір ауылға атауы болып, маңына ел қондырған бұл құдық. Бақажан байдың кезінде қаздырған құдық екен. Өте жақын жерден шығады су жердің бетіне. Бір айта кетерлігі, 3,5 тонна су бір уақытта жиналады, оны ауылға алып кеткеннен кейін жарты сағаттың айналасында қайтып келгенде қайтадан дәл сол күйінде толып тұрады екен. Судың дәмін қарайық, тұщылығын көрейік. Мінекей айтқандай ақ, су топ тұщы, топ тұнық, мөп мөлдір, сап салқын. Мына құмның ішінде екі көл бар. Біреуі осы тұста, біреуі қияқтың тұсында. Қияқтың тұсындағы көлді өндіріс негізде өндіріп, Қаражанбаспен қалған басқа ауыз су беріп жатыр. Олар ана жылдары технологиясын бұзып, ана жерде су тосып қалды, мынаған көшеміз деді ғой. Осы Тұшығұдықтың халқы, біз бір литрді ұрттан да су бермейміз деп қарсы шықтық. Өздің қарашығындай сақтайтын жаңғыз дүниеміз, ол мына Қызылқұм астындағы көл. Осы көлді аман болу керек, осы көлді өндіріс негізде өндіруге болмайды. Біздің Бозаштағы бүкіл елдің ауыз су қоры осында. Жылы Маңғыстауда ресей шапқыншыларына қарсы көтерілісте қол бастаған Иса мен Досан еді. Иса Тілембайұлы осы Тұшығұдықтың маңайында Алаторпа жерінде жатыр. Біз қазір батырдың басына барып зиярат ететін боламыз. Біз енді Иса Тілембайұлының басында тұрмыз ғой. Ойыма мынауыр өлең түсіп тұр. Есеке қарамессің, қанымызсың, түйеде қалы біле, нарымызсың. Көп айтып ұлы қазақ мақтанса да, бүгінде қолда бар, барымызсың деген бір өлең жолы бар. Кімдікі осы? Патша үкіметтің озбырлығына қарсы адай көтерілісі болды ғой. Сол көтерілісті отқаруға шыдай алмады. Сосын біздің көтерілістеріміз жеңіліс тапты. Сосын ақырында 3000 адамы бар. Осы маңғыстаулықтарды 10,000 әскери қолменен Қиуа жаққа ауысты. Қиуаға барғаннан кейін ол Қиуаны орыстар басып алды. Сосын Қиуаның қаны бұл әскерді таратпаңдар деп өтініш жасапты. Біздің жаңағы екі қолбасшыға. Сосын екеуі ақылдасқан, біз не істейміз? Ана жақта қырып салдық, қырғынға ұшырадық. Отқару бәрібір бізді қырып салады.
Bilen 15 000 altından ayrılayın deyip turmuz. Bolmaydı eken deyip eki akıldasıp sosun yerde sol uakta mına porttan kabar jiberildi. Mına kötülüş sağandardın başçılarından barlık koçularda deyin kesirim jasalat kaytıp keletin bolsa deyip süydöptü. Sosun İsa men dosan eki akıldasat İseke siz elge kaytıңыз. Halk sizi izdep otur kazır. Men şıkıp kaldım koy. Men osında kalayın, kasımda kalam degen adamdar jigittedi alıp kalam. Men ayağına deyin küresem depti. Sol İseke'nin jakın joğu var, joldaş soralar var, kıymayt adamdar var. 200'dey kol menin dosan kalganda İsa aulga aytıp kelgen. Sosun endi İsa Oyazga bardı go. Yeah. Ketikke barat Oyazga. Oyazga bargandan keyin sonda olar kabıldap sosun jerde burunğu jağı Beymet bolsun bol etip saylayt. Sonda çıkkanda kalın adaydın jaksıları, baylar, bağlandar, mırzalar, kalipalar, bär Oyazdan çıkkanda kütüp alat. Endi ana Oyaz at tastamadı korkup turup berdi. Sosun osunday bolup dep söyleyt. Sonda Telibay Taktak dep ataydı eken. Telibay Taktak koy, baybozu kişi. Sonun çıkargan ölüm eken. Osı şumak sen jaksı tapkan ekensin. İsa Batırdың басынан келіп, Шығыдықтан 30 шақырым жерден орналасқан шығысындағы жарлардың пантеоны аталып кеткен Қара Төбеге бара жатырмыз. Ол жерде Досан Батыр жатыр, Абыл мен Шотан жатыр. Енді тек қана мен 3 адамды айтып тұрмын, ол жерде көп адам жатыр, иә? Білуімше. Жарлар, игі жақсылардың бәрі сонда жатыр. Мына Бозашыдағы жарлардың игі жақсының бәрі сол жерде жатыр. Сосын жолда қазір көкімбет деген ерте заманғы Күмбез мешіттің қасымен жүреміз. Ол деген Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінен кейінгі екінші орын алатын көлемі жөнінен. Сондай ғибарат. Қай заманда екен біз ойлаймыз. Осы түріктердің жұрты ғой өлде. Көк күмбет дегеннен шыққан болу керек. Көк күмбетте Күмбез қой, иә. Көк күмбезді, екі күмбез, бірнеше күмбез осында кесене болған. Сосын үлкендігі жағынан екінші орын алады деп тұрмын ғой жаңа. Бірақ енді осы қараусыз қалып, мына қазір реставрацияның мамандары келіп, мынаны қазір мына жақтан аршып жатыр енді қайта қалаймыз деп. Бұның жаңағы самашып бастаған кісілер. Енді олар осыны қалай жасаймыз, қалай қалпына келтіреміз деп қазір ойланып үстінде. Болашақта қалпына келеді деп есептеймін. Осындай тарихи мәдени орындардың қаншасы бар жалпы ауылдың маңында? 93 жылы. Сонда есебін алдым. Сонда осы мына біздің осы тек қана Тұшолық Шебірдің екі ауылдың аумағында 29 мешіт болған екен. Осы ауылдың өзінен 4 адам қажылыққа барған. Мына көкіметтен былай қарай түгел үйіктер. Мына Тұшолықтың тұрған жері бұл ойыс. Мына шеңберменен қоршалған табиғат, Құдайдың өзі қоршаған. Ол үйіктерде түгел үй, мына мен асфальтқа дейін сол түгел үйіктермен қоршалған. Мына сармат кезіндегі сол үйіктердің біреуін Шағатайдың үйі дейді. Сосын ең үлкен қос үйік деген бар. Қос үйік деген үлкен зерттеуге отыратын нәрселер. Сосын мына жағында Қорызым деген қауым бар, Қорызым деген. Сонда бұл жерде тарих деректерге толы. Енді жарлардың пантеоны аталып кеткен ел арасында Қара Төбе келіп тұрмыз ғой. Бұл жерде кімдер жатыр? Бұл жерде сол сіздің атап отырғаныңыз дұрыс. Бұл мына Мұңалдың бір үлкен ауылы жары дейтін ауыл бар ғой. Жауылының ауылы. Сол жарлардың ылғи жайсаңдары мен жақсылары осы төбеден орын тепкен. Бұның басында мына Тәстемірдің сейтімбетінің ұрпақтары бар. Жайыл Әуешен құсаған. Сосын мына кішілердің құрым кішілерінің бұқарлы құрым кісі деген кісі жатыр. Жаңағы құрымда 40
40 ақын шыққан құрым деген, бұлар оққан ауыл құрым. Сол құрымдардың ата-балары осы жерде жатыр. Сосын жерде, бұл жерде одан басқа мына Абыл ақын бастаған ақындар жатыр. Досан Батыр бастаған батырлар жатыр. Мына осы жерде бір 30, 20, 10, 40 километр жерде бұлар осы жерде осы маңайда Мәтжан бидің кіндік қан тамған. Ал мына біздің қасында тұрған Шотан Батырға қойылған ескерткіш. Осы жерде мына жұртшылық білу керек, оқырмандар, көрермендер. Бұл жерде Шотанның сүйегі жоқ. Оның сүйегі Сейсиматада. Оған керемет зәулім там салынды, кесене салынды. Ал мына салынғаны Адайды бастап келген батырлардың бас батыры. Адайды Маңғыстауға құлатқан көп батыр бар ғой, Атоғаз батыр, Есек батыр, жаңағы Есболай батыр дегендер. Соның бастап келген бас батыр Шотан батыр. Мынау сол ол жары ғой, Шотан батыр болғасын. Сол мынау Шотан батырдың бастап Маңғыстаудың ойына құлағанды бастап келген үшін қойылған ескерткіш. Осыны айтып білу керек. Біреулер айтады, жамында сүйегі жоқ қой деп. Бұл ескерткіш. Ол Шотан батырдың еңбегіне қойылған ескерткіш. Ат туар айыр салсаң құласырдан, көрген бе аңқытылып ұлашыннан, елімнен енді сенде ер туар ма, көп жауға жалаң қылыш құлашырған деп осы Досан Батыр туралы айтылады. Солай ғой, иә? Иә. Досан Батыр туралы. Бұны кім айтқан дейсіз ғой, иә? Иә. Енді онымен мынау демалып жатырмыз ғой, мына индирекөміздің нағашыларымыз ғой. Сол тамға сүйегендей, арқасын тамға сүйеген дейтін сөз бар ғой енді. Сондықтан кісі демалып жатыр. Иә, шалқайып отырмыз енді. Мына индира өте жақсы сұрақ қойды. Бұл өлеңнің шумақтарын шығарған Иса. Исаның ақындық қырда өте керемет болған ғой. Иса шешен дейді, ақын дейді, саятшы дейді. Мәмілегер керемет адам ғой енді. Ол кісі қалай шықты дейсің ғой, бұл осы шумақтар. Кім мына Досекем кетіктің түрмесінде қаза болды ғой, түрмеде қаза болды. Сол қаза болғанда оның сүйегін алу үшін сөрді Нұрқабай байлар, сол маңдағы байлар көмектесіп, мына орыстар шарт қойған ғой, сүйегін сатып аласың деп. Сүйегінде сатып беріп жүр ғой сонда. Сосын Исаның үйінде соны 90 бойдақ беріп ояздан сатып алды сүйегін. Сосын арбамен өзі Адайдың небір дүлдүлдері осы жерге арбамен алып келді. Сонда Досанның әйеліне есірткенде бұл жаңағы Исекеңнің шығарған шумақ екен. Жаңағы шумақ. Естіртуі. Естіртуі ғой. Мына кісі осы құрылыс салдырған кісі өзеннен келіп отыр. Досанның тікелей ұрпағы Немелтайы Оразал деген кісі. Мына кісі Исаның Немелтайы, бұл кісі құрықтан келіп отыр. Осы ата-бабалардың басын екеуі бір барып дұға тигізейік деп осындай хабар болғасын төбелерін көрсетіп келіп отыр. Тамаша, біз өте қуаныштымыз. Рахметімізді айтып қояйық алдын ала. Енді атасының басын айтып тұрғанда Ораз ағамыз бұрыннан да танимыз. Бұл кісі Жаңаөзен қаласында Ауған соғыс ардагерлер кеңесінің төрағасы болып қызмет етті, қазір Қызылсайда. Аға, қош келдіңіз. Енді осы жерден көріп тұрғаныңызға біз өте қуаныштымыз. Бұның басын салған Тоқтамыс Бейсенбай деген құрық елді мекенінде тұратын азамат еді. Осы жерде қоян қолтық Тоқтамыс деген ініміз болды. Осы бір жерде мына төңнің ар жағында тұрады. Ол жігіт үйінен әкеліп шұбатыменен қамтамасыз етті. Ақшымырау Қазаннан келіп ағайындар көмектесіп тұрды. Жаңаөзеннен де келді. Өзіміздің тумаластарымыз Тосанның төрт баласы да өзенде, солардың төртеуінің балдары да келіп осы жерде қолұштарын беріп көмектесіп осындай үлкен шаруаны бітірдік. Ақын Абылменен Дәулетәлі Досанның мына кесенесін салғанда екеуін біріктіріп тұрып жаңағы Бейсенбай деген ағамыз салды. Айта кететінім, мына тұщықұдық қасымызда 30 километр жерден сол жердегі мұғалімдер әр демалыста келіп осы жерде тас кесуге көмектесіп тұрды. Бастаған топ келіп осы Қаратөбеде революциялық комитетті сайлауға кетеді. Міне біз енді көріп отырған белгі осы 18-ші жылғы осында ең жақсыларды қазақ Адайдың алғашқы революциялық комитеті құрылған жері. Иә. Маңғыстауда үкімет орнаған жер. Өте маңызды тарихи орын деп айта аламыз. Иә, өте тарихи. 30 километр жерде. Мына қазір сексеулеу айналдың бәрі нұр ма қылды қойды.
Бұл орманның басы, орманның басы егу. 1974 жылы қайта сақпоз болды. Ол құрылған жылы. Сонда Әбдірахманов Сейсен дегеніңіздің еңбегі. Ботаникалық бақтың директоры Қонғанбаеваны әкеліп, осы жерде қоршау жасады. Сексеуіліктерді. Керемет болып өсті. Бірақ өзіміздің деңгейіміз, халықтың, жергілікті тұрғындардың деңгейінің төмендігінен ішінде мал жіберіп оны құрттық. Одан кейін 89 жылы Гурьевке қосылғанда Лесхоздың бастығы Дәуғалиев Қуаныш деген кісінің өзі келіп, Бейнеудегі Лесхоздың Шағанов Ашықбай менен Ережеп Жақсылдың екі орманшысына келіп, Наурыз деген директор, қазір өзіміз Балмұхан, сол Лесхоздың бастығы сол уақытта. Сол өзі келіп жүріп, мына шылықтың екі жағынан тағы да екі жыл кеше 2011 жылы қайта бастады. Мына 11 жыл басталғаннан кейін. Сондықтан бұл шаруаны басы Әбдірахманов Сейсен. Мынау үшінші көзек егіліп тұр қазір. 80-лердің ортасында нағыз қызылғымның үстінде тұрмыз маңайымызда. Тамаша мәдени. Осы тұшығылық киелі ғой мен үшін. Құдық бірінші киелі. Екінші киелі маған осы жер киелі. Бұл орында әуелде Айдаришан атаның мешіті болған. Бала оқытқан. Жүздеген жылдар болып бала оқытқан ғой. Осында мешіт болған. Сол мешіт Совет үкіметінің кезінде мектепке айналған. Мен сол мектептің бастауыш класын осында оқыдым. 4-ші кластың 1-ші тоқсанына дейін. Мына Қоңырқай жер, мына биіктің астында сол мектептің орны жатыр. Сондықтан Жаңғауыт мектебінің киесінің қайдан туындайды десеңіздер, ол әуелде мешіттен басталған. Тағы осы жерден басталған. Мен осы мектепте бастауыш кластың 4-ші кластың 1-ші тоқсанына дейін оқыдым. 2-ші тоқсанда ана көрініп тұрған мектеп орта мектеп салынып, сонда көштік. Сондықтан мен үшін ең қастерлі орынның біреуі осы жер. Енді мектепке кетеміз. Мектебіңіз сіздің көп жылдан бері қызмет еткен, иә? Қанша бала оқиды бұл мектепте? Қазір енді 500-дей бала оқитын болу керек. Жалпы баланың саны тұрақты. Қалаға көшіп жатқан отаулар, қалаға көшіп жатқандар. Сосын жалпы халық көшіп жатқан да бар, бірақ отаудың есебінен көшіп жатыр. Мына халықтың көші қоны ауылдағы мектепке байланысты. Солай ма? Егер мектеп жақсы болса, халық көшіп кетеді. Бұл аксиома болды. Иә, бұл мектеп алғашқы Маңғыстауда 5 мектептің бірі. 5 орта мектептің бірі, иә. Және бір типке салынған барлығы. Иә, мына облыс құрылғаннан кейін Украинский сельский дейтін проект ғой. Бұны Әбдірахманов салдырды. Сейсен Әбдірахманов. Мектеп Сәттіқожа ауылында. Мектеп сол ғой. Дұрыс қой, иә. Біз өткенде осы бағдарламамен Шетібай ауылында болған кезде Сәтекеңнің отбасына барып кеттік. Үйіне барып сол жерден ұстап тұтынған дүниелерін көріп, естеліктерін тыңдағанбыз. Мені өзіне кетіп тұрмыз. Дұрыс қой, иә? Осы кісі туралы мен бір... Ассалаумағалейкум. Сәттіқұл ақын туралы бір әзіл есіме түседі. Жаңағы ойнайтын, қалжыңдасатын адамдар Сәтекеңе айтады екен, Құдай саған беруді ақ берді, бірақ жұрт сені сараң дейді. Осы сараңдық не сараңдық десе, бұл кісі айтады дейді. Менен ешкім сараңдық көрген жоқ. Мен жаңағы әншілерге жыр бердім. Жыр бердім дейді. Айтып, табысын тауып жүр. Көз жылтырағанға сақиларды мақтадым дейді. Иә, елді мақтадым дейді. Менен әйтеуір жаңағы өлеңнен менің тарапымнан кенде қалған ешкім жоқ дейді. Сондықтан ақыннан менен артық сақи жоқ шығар дейді. Сүйдігі ғой, жеңіп кеткен ғой сөйтіп. Жеңіп кеткен. Сәтекең 1993 жылы әкеліп осы жерге орнаттық. Мұның идеясы сонда Қабекеңдікі, сәулетшісі Бек Ұраевтікі. Мен генподрядчикпін, субподрядчиктер көп. Осы мектептің директоры болған Аманқұл, Жамбыл, Нұржанов, Сұлтанбек, бұлар субподрядчиктер көп көмектескен. Мен арасындағы дирижер болдым тек қана. Сіздің дирижер болып кетпеген жеріңіз жоқ шығар, осы мектеп үшін, осы ауыл үшін әрқашан жаныңызды салдыңыз. Әлгі солай, иә? Енді ұрпаққа бірдеңе қалдыру керек қой енді. Біздің білген ішімізде мынандай өсиет бар ғой. Мына алған білімі мен жинаған тәжірибесін ұрпаққа беріп кетпесе, онда ол қаруының малы сияқты харам деп айтады. Харам деп айтады. Пайғамбардың хадистерін сөйлеп жазған. Амасыңдар ма? Бұл менің 67 жылы институт келгендегі бірінші шәкірттер. Мына үш қыз ма? Мына қыз да бар. Мына үш қыз 13 жаста. Мына қыздар 13 жаста оқиды, мына қыз 9 жаста оқиды.
Алғаш шәкірттер. Амансыңдар ғой. Сендерің сау ғой. Күліп қуатсыңдар. Қалайсыңдар? Аға. Иә. Жасап жатқан қызметтеріңізге. Осы ауылдың тұрғындарысыздар ма бәріңіз? Біз сондаймыз қазір. Қаладан келіп, қазір қаладан келіп. Әкешіміз көшеде туған адамдар. Ауылдың тілектеріңізді сіздер, ауылдың жағдайы қалай? Жақсы ма? Жақсы ғой. Ауылда тұрамыз, жақсы. Мектебіміз мынандай, осындай шәкірттеріміз бар, мынандай оқытқан ұстаздарымыз бар. Жаман болып болуға тиісті емеспіз. Ой, сендерді көріп тұрғанда біздерге қартаюға болмайды екен. Жаңғыз аға, су орман емес деген бар. Мен өзім үлгі алған, тәрбие алған кісілерім бар осында. Кешені көрсін бүгінгі. Ордалық Қосайдың бұл кітабы соңғы ширек ғасырларда әртүрлі баспасөздерде жарияланған мақалалар жинағы. Майдангер ұстаздар кітабы Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңістің 70 жылдық мерекесіне байланысты есімдері елесінде қалған кешегі отты жылдарда ел намысын қорғаған аталарымыз бен ағаларымыздың ерлікке толы жолдары мен жас ұрпақты білім нәрімен сусындатқан маңғыстаулық майдангер ұстаздардың еңбектері баяндалады, яғни маңғыстаулық майдангер ұстаздардың рухына арналады. Ұйымдастырған тағы да қойылып айғайлар. Сонымен мына осы мына сөреде тұрған, көрмеде тұрған кітаптардың барлығы менің замандастарым осы мектептің түлектерінің еңбектері. Тамаша. Өнерлерің өсе берсін. Сәттіғұл Жаңғабыл атындағы Шығыдық орта мектебінің 93 жылдық тарихы бар. Бүгінде бұл мектепте 530 оқушы білім алады, ауылдың 80-ге жоқ мұғалімі тәлім тәрбие беріп отыр. Мектептің жетістігін жаңа ғана музейден анықтап білдік. Бұл мектептің тарихы әрі қарай жалғаса бермек. 10 жыл сайын мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп тұрады. Мектептің іші таза, жарық, білім алуға барлық қолайлы жағдай жасалған. Ағай, ауылдың мектебі екені білініп тұр. Барлық қала мектептерінде осылай жабдықталған негізінде, бірақ енді ауылдың мектебі ерекше ғой, мінекей. Жан-жағымыз түгел қазаққа. Ақшпен өрнектелген, көркемделген бұйымдар әкеліп қойылған. Сонымен бір біздің қонақтарымызбен бірге ортада ауылдың соңғы түлектері отырған сияқты, иә? Мен бұл мектептің 33-ші түлегімін. Одан кейін бітіргеніміз келеді 31 жыл болды. Осы мектепте 99-2000 жылы директор болып қызмет жасадым. Ордада ағайымыздан кейін коллектив өте керемет, мақты, тату. Мен қазір енді Ақтау қаласында тұрамын. Әдейі осы хабарды естігеннен кейін соны уақытымызды бөліп келіп отырмын. Рахмет. Бердіхан да Ақтауда тұрады, білеміз. Жалғыз ауылдың тумасы. Түлеп ұшқан шәкірттерінің бірімін. Биыл мектеп бітіргенімізге 20 жыл болады. 21 ғасыр алғашқы түлектері. Енді жаңа мынау үлкен әже болып кеткен шәкірттері ағайдың алдынан шығып отыр ғой. Біздер енді немере шәкірттеріміз. Осы біздің енді мектептегі соңғы түлектерінің біріміз. Енді ағайға үлкен табыстар тілейміз. Және түлеп ұшқандардың құрметіне бір 4 жыл өлең оқып беремін. Жерімнің асты мұнай үсті құдық, сағынған туған жерді күшті құрып, атыңнан айналайын түші құдық, тудың ғой өзгелерден күшті құрып. Мен сені қоштасарда қимай кеттім, артыма қарай-қарай үш бұрылып, мен сені өле өлгенше сүйіп өтем, кіргенше қара жерге үш болып, атыңнан айналайын түші құдық. Халық ақыны Сәттіғұл Жаңғабылов атындағы жалпы білім беретін мектептің 18-ші басшысымын. Осы Ордалы ағайымыз секілді алдыңғы буын өкілдерге қарап бой түзеп келе жатқан жайымыз бар. Мектебіміздің осы 93 жылдық тарихы бар. Әрқашан есігіміз ашық. Кез келген қоғамға қатысты, кез келген ұрпақ тәрбиесіне қатысты шараларды өткізуге дайынбыз. Сағындым.
Мәдениет үйіне қош келдіңіздер. Мынау біздің соңғы салынған мәдениет үйіміз. Осында көптеген игістер болып жатады. Солардың бір куәсі болып сіздер қатысып отырсыздар. Енді менің бір айтатыным, халықтың ондаған жылдар бойы бітпей жүрген бір шаруасы бар. Мынау Адайдың бес жүйрігін көріп тұрсыздар ғой. Осы ұрпақтарға таныстырылып жатыр. Мынау Адайдың жеті қайқысы. Бұны да осы ауылдың балдары жатқа біледі қазір. Өлеңдерін айтады, өздерін жатқа біледі, таниды. Енді бір мәселе бітпей жүрген бар. Мына Адайдың жеті қайқысы деген сөз қайдан шықты? Осы соның төркінін сіздерге айтайын деп тұрмын. Бұл жоғарғы Адайда үлкен бір Адайдың асы болғанда Адайдың өнерпаздарын шақырған ғой. Сонда Адайдың өнерпаздары өнер көрсеткенде İsa атамыз қазылардың төрағасы екен. Мына қазылар назардың өнеріне баға беріп кім жүйрік соны анттау керек болды ғой енді. Сол уақытта бәрі де өлеңін айтып күйін шерткенде сонда Исекем досатты мен артық тау емес пе деп қасындағы адамға сыбырлапты. Сонда досат Бәйімбет қой енді. Сонда аналар енді қазақтар да ол әзілдері керемет қой енді. Ай мынау би мына биіміз мына бас биіміз бұзылайын деді бұл. Мынау досатқа тартып баратыр деп сөйлепті. Сонда досат деген керемет екені керемет қой енді. Сосын жерде Иса сондай сұңғыла дейді ғой. Сол ана жайлап сыбырлап отырған адамды естіп қалғанда шешім шығара нақты. Жетеуіне бірдей сыйлық берсін, бұлар Адайдың жеті қайғысы деп танылсын депті ғой. Көрдіңіз бе кім шығарған, қайдан сөз шыққан? Сондықтан осы мәдениет үйі көп жылдардан бері біздің іске аспай жүрген өтінішіміз орындалмай жүр. Осы мәдениет үйіне жеті қайғының атын беру керек. Бізге жеті қайғының әрқайсысының ұрғылары бөлек-бөлек бізге. Бізге бәрі біз үшін ыстық. Сондықтан осы мәдениет үйін жеті қайқы деп аталса дейді. Тілектер бар. Қолдайсыздар ма? Құрметті ауылдастар, Маңғыстау көтерілісіне 150 жылды биылға қалдырған сол көтерілістің ошағы, штабы осы маңайда болған. 1870 жылғы көтерілістің бастаушысы, қолбасшылары Иса Досан менен Иса дейтін екі батыр болды. Осы екі көсемнің Немелтай ұрпақтарын сіздерге әкеліп отырмын бүгін. Досанның ұрпағы Немелтай, Жөкен деген ағаларың, аталарың қазір 81 жаста. Исаның баласы Нұрбергеннің немересі 1931 жылы біздің қолымызда ұстап отқан малымызды тігерге тұяқ қалдырмай айдап кетті. Бұл мына өзіміздің мына Бозаштан басталды, осы Тұшықтың территориясы басталды. Мына Сәнәуірдің мына жолының балалары Сәнәуірдің Айтмағамбеттің балаларынан бастап малды айдады. Бұл жерде азаматтық танытқан Исмаил, Беріс Құлкөш Исмаил менен Бектемір Сарбасұлы Беріс Құлкөш Мамай менен Сарбасұлы Исмаил Бектемір ұруынан сол екі жігіт уағдаласып, достасып елдің малын бір рет қайтарып алып келді порттан. Кетіктен бір рет қайтарып алып келді. Екіншісінде тағы содан кейін көтеріліс басталады. Бұлар да отқаруға қарсы амал жасай алмайды. Бұлар да жеңіс сұрайды. Мына кісі Бақыт деген апамыз. Бұл Мамайдың қызы. Енді қасында Исмаилдың жаңғыз үйір бала қалған Дүйсеғұл дейтін. Мынау Дүйсеғұлдың қызы Қалия деген. Иса Досан деген жыр шықты. Оны жаңа айтты, қайтарам Досан деп өзгертті деп. Енді сол өзгерткеннен кейін мына аудандық Сталин клубы деген газетке Шақшайыптың редакциясымен сол тұста жарияланды. Сәттіғұлдың шығармасы. Ал оның бір жағында Аманат деген кітапта 120-130-тай көрдемше сөздер қосылды жаңағыға. Бұл енді менің атама неткен қиянаттары. Оны кім қосты, не үшін қосты? Оны қазір біздер ғана таба алатын емеспіз, бірақ түбінде шығады. Мына Досан батырдың ұрпағын өлтіріп тастау деп біздерді Шымкентше қастырған, жартысын Түркменстан қастырған екен. Мары жаққа қарды. Содан аман есен 64-ші жылы осы Маңғыстауға қайтып оралдық. Содан Жаңаөзен Қызылсай деген мекенге көшіп келдік ауылға. 30 жыл туып өскен жерім, кіндігім тамған жер, өзі отаным осы Тұшқалық. Халық жауы деген атам азат қылып, ел үшін кеткендігін анықтап, анықтаймыз деп іздеу салып жатқан сендей азамат көбейе берсін. Рахмет айтамын. Көргеніміз қорлық, жетім өстік, аш өстік, жалаңыз. Бірақ қайсар болдым, қатты болдым, сондай белсенді болдым. Белсенді ер азамат болып жүріп,
tap düşman bolıp şıktık hükümetke. Artımda kaldı keyin iki jetim solarga tiymes eken kıyanatım deydi. Na osı sol jağağı qara tülüde jatıp ağılğa jiberken kat eken. Осауда осы вақтқа дейін қызмет еткен осыға шығыдан келіп жүр, білесіздер қаншама адам өтті осыған дейін белгілі тұлғалар. Солардың барлығына арнап осы ауылдың орталығынан бір мұражай салғызу. Бұл мәселені орекен осы 1-2 жылдан бері көтеріп келе жатыр. Аудан әкімі тапсырмасын беріп, біз қазір орнын бәрін дайындап қойдық. Маңғыстаудағы қос көтерілістің ошағы болған шығыдық ауылына бүгін батырлардың ұрпақтары, тікелей ұрпақтары келіп отыр біздің осы сүрлеміміз үшін. Оларды Маңғыстау ауданы әкімінің атынан Тұшығыдық ауылының басшылары құттықтап, марапаттап алғыстарын білдіріп жатыр. Енді мынау мәдениет үйіне келіп жатсыздар ауылымыздағы мәдени ошаққа. Бұл мәдени ошағымыз 2009 жылы жаңадан салынды пайдалануға берілген осы ағаларымыздың араласуымен біздің ауылымыздың мәдениеті енді облысымызға, республикамызға белгілі мәдениет майталмандар болған атап айтсам енді бірегей Омарова Қоңырша деген апайымыз болған, Үсенбаева Төрехан шешеміз, Әбіл Жұмақ Алипин ағаларымыз болған, одан кейін мынау Жолдасбаевтардың семьялық ансамблі, соңғы осы жас буынның ішінде міне республикалық мынау додада үлкен Қазақстан дауысын жеңіп алған, осы сахнада өзінің қанатын қомдап ұшқан ауылдың түлегі Бауыржан Ретбаев, осы азаматтар түлеп ұшқан біздің топырақтан. Ал енді осындай азаматтарымыз мен біз бақтанамыз, Орекең бар, мен осы ұстазымыз. Баршаңызға енді қош келдіңіздер, сіздерге осында Бауыржанның бір әнін тартып өтейік. Кіндігімнің жасқаны тамған жерім ауылым, шабытымның асқары самғаушы еді ауылым, жастығымның куәсі шұрқыраған ауылым, жусаны мен шуасы бұрқыраған ауылым, жусаны мен жуасы бұрқыраған ауылым. Осымен бір күнге бөлінген уақыт осымен аяқталды. Мен өзімнің үлгі алған, өзімді өсірген, өзімді өндірген азамат болған жұртпен таныстырдым деп есептеймін. Иә, ағай, ауылыңыз таза екен, қонақжай екен, ойымшыл екен, тарихы терең екен, көрдік таныстық. Рахмет сізге көп-көп. Денсаулық тілейміз, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Құрметті көрермен, біз Маңғыстау ауданына қарасты Тұшығыдық ауылында ардагер ұстаз Ордалы Қосаймен болдық. Бүгін бұл ауылды араладық, сіздерге барынша ауылды көрсетуге тырыстық. Сіздің де ауылыңызға барамыз, бізді күтіңіз. Аман сау болыңыздар.